Эфирде Әлмәт хабарлары исәмсіз, студияда Гүлназ Гизатуллина бүгінгі программада. Ошып мыйығына шыға башлайбыз. Татарстан хүкіметі үз изоляция турындағы қорарын оңартты, шеклеулерін ұйымшартты. Бүйік бейрәм өзге шартлардан 9 майда Әлмәтте оңартылған мемориал ашылды, шешәкләр салынды, шикләнгән составта һәм туры эфирда. Иң дулкынландырғыш құтлау фронт бригадалары ветеранларға рәхмәт сүзләрен һәм жыр бәйләрен шәхсән тапшырды. 12 майдан Россияда эшләми торган көннәр шыры тамамланды. Бу хакта ил башлыгы җиткердем. Татарстанда да коронавирус таралуны булдырмау чаралары турындагы карарга үзгәрешләр кертелде. Хәзер өйдән чыгу өчен СМС пропуск алырга кирәк түгел, әмма битлек һәм перчаткалар кию мәҗбүри. Азык-төлек сатмый торган сәүдә оешмалары үз эшләрен яңартачак. Андый объектларның сәүдә залы мәйданы 400 квадрат метр тәшкил итәргә тиеш. Шулай ук айрым керү урыны булуы зарур. Урамда ялгыз йөрүгә рөхсәт ителде, ләкин күпләп җыелырга ярамый. Балалар һәм спорт мәйданчыкларына керү дә киңәш ителми. Шәһәрләргә кергәндә тикшерүләр туктатыла, үз изоляция режимын үтәүне контрольдә тоту шәһәр эшендә көчәйтеләчәк. Татарстанга килүчеләр 2 атна үз изоляция режимында яшәргә тиеш була. Быйыл илебез жиңү көнін яңа форматта белгіләп үтті. Коронавирус таралу белән бәйле шикләүләр нәтиҗәсендә парад һәм башка масса күләм чаралар кичектерелде. Мөһим акциялар интернет мәйданнарга күчте. Шулай да 9 май иртәсен яңартылган мәңгелек ут мемориалына чәчәкләр салу белән башландым. Тантана шикләнгән составта узды. Илебез тарихындагы иң якты бәйрәмнәрнең берсе, әмма быел аны зурлап билгеләп үтү мөмкин булмады. Әнә шулай битлекләрдә шикләнгән составта мемориал комплекс ачылды, чәчәкләр салынды. Халык та шараным, зәңгәр экраннар аша гына карады. Чәчәкләр салу туры эфирда күрсәтелде. Мемориал быел Татнефть компаниясе ярдәме белән яңартылды. Ул 75-нче елда ук төзелгән. 2002-нче елларда аны яңарталар, әмма вакыт узгач ул кабат үз төсен югалта, ярылган урыннары да пайда була. Хәзер мемориал бронза белән капланган, бу аның узак еллар түзек хәлдә торуын тәэмин итәчәк. Тагын бер яңалык мәңгелек ут янындагы гранит плитәләрдә Бөек Ватан сугышында катнашкан 21 меңнән артык кешенең исемнәре уелган. Чәчәкләр салганнан соң Тимур Тангуманов әлмәтләренә бәйрәм белән котлады. Все меньше остается ветеранов. Каждый день мы, к сожалению, получаем информацию о том, что какой-то кто-то из ветеранов сегодня перестал радовать нас своим присутствием, но наша святая обязанность в эти дни обязательно охватить их максимальным вниманием. Дорогие эльмейцы, поздравляю нас всех с этим великим праздником. Желаю, чтобы подобная трагедия никогда не повторилась. Всем нам с вами мирного неба и большого счастья, которое подарили 75 лет назад нам с вами наши деды, наши прадеды, наши отцы. Рустам Халимов та кутлаулар жеткерді. Ул компанияның ветеранларға зор ихтибар бөлуін белгіләп өтті. Жиңу күні оңайынан ветераннар бұйыл өзінчәлікілі кутлаулар қабыл өтті. Соғыш ветераны Фатима Яхинына район башлығы Тимур Нагуманов тәбрикләді. Быйыл Фатима Яхинаға 96 яш тулды. Тумышы белән ул Мүслим районынан фронтқа үз теләге белән 43-нче елда китә. Когда вас слышал, поздравление, да, музыка играет, песня играет. Котлаулар, жырлар тыңлағанда күзләрем шыланды. Әни белән шексіз ғұрырланам. Бүгінгі күнні күрі алуы үшін шатмын. Рәхмәт сүзләре соғышта қатнашқан Митхәт Шахитовқа да жеткерілдім. Ол фронтқа 43-нче елда кетем. Соғыш тамамланшыға қадар Ирак Күншығыш фронтында оқшы полкында қызмет ете. За боевые подвиги награжден орденом Отечественной войны 2-й степени, медалью за победу над Японией, юбилейными медалями. 9 май көнне дә Әлмәт ишегалларында тантаналы кутлаулар, соғыш жырлары яңғырады. Ветераннар җитәкчелектән шәхсән рәхмәт сүзләре кабул итте. Фронт бригадасы беренчеләрдән булып Анатолий Соколовка юл алды. Ветеранны район башлығы Тимур Нагуманов һәм Татнефть компаниясы генераль директорының беренче урынбасары Рустам Халимов котлады. Рустам Михайлович, пожалуйста, дальше здравствуйте. Нам очень важно, чтобы такие великие люди,
люди, которые ковали своими руками эту великую победу, были рядом с нами. Габдельбари Габдрахимов кутлауларга жауап итеп, үзі рахметін білдірген қунақлар янына оқшапты. Иштекшіліктен алып, кішкене балаларға қадар кутлаулар еріштіре. Бек рахметлі мен, бұй иқтибар меңа ғана түгіл, барлық ветеранларға, соғыш қырымнан қойтмей қолғанларға да көрсетілі. Такого праздника не было, это индивидуально. Мұндай бейрамның болғаны йоқ еді әлім. Шәхси құтлаулар ишіту бик дулқынландырғыш, тонтаналы да. Жүмінің 75 жылығы кібі құтлаулары да бейік. Самадан 75 лет. Фронт бригадасы, соғыш ветераны Мүзейяна Хамәддиноваға да келдім. Мүслим районында туып өскен қыз соғышқа өз тілегі білен алынам. Жеңі күнін Мүзейяна апа Сахалинда қоршылайым. Оны харби комиссар Ришат Сабиров құтлады. Роман Бугровқа район башқарма комитеті жетекшісі Марат Ғирфанов құтлау сөздерін жеткірді. Жеңі күнінде бригада соғышта қатынасқан башқа әлеметтілер яшаған жұрттар бойынша да құттаулар еріштіріп шықты. Ветерандардың тәрес қоршында вальс әйләнділер, жырладылар, шиғырлар оқыдылар. Туғандары ошам Татарстан президенті Рустам Миннахановның құттылау открыткалары бөлекләр тапшырылды. Бигештен Бейік Ватан соғышында қатынасқан солдатлар құрметіне қойылған хайкәлгеден чешекләр салдылар. Шиклеулер білен бейлер әуштем, шорада санаулы кішілер қатынаштым. Әлмет хам бүгілме епископы Мефоди білен Әлмет шәхәрі хам районы имам мұқтасибі Фәхим Хазрет Әхмәтжановтан шәхид кеткенлерін еске алды. Бигеш ауылынан фронтқа 507 кіші ұзатылам, шыларының не бары 275-шігіне Исәнемен туған еқларына қойтам. Хайкәліні 80-ші елдам, жемінің 35 жылығына орнаштыралар. 2015-ші елдам Татнефт компаниясы ердәмі білен оңа толысынша реконструкция ұясалам. Хайкәлді соғышта өліп қалушылар қам Исән қойтып туған жерлерінде ғымырлары үзілгенлерінің есімлері ойылған. Соғыш қырларында ятып қалған, вафат еткен қардашларымызға, әтияне, әбі бабайларымызға, туғандарымызға Аллах тағала бүйік шәһидлік сауабы берсін, шәһидлік дәрежесі берсін. Хәм өзімізге, яшьләребезге, келешек буынға шушы жеңу бәйрәмнәрін искә алып, истә тотып, күңелләрендә саклап, шушы тынычлыкны һәр беребезгә саклап яшәргә насип әйләсен иде. Ветеран журналистлар да жеңу бәйрәме оңайынан құтлаулар алдым. Татарстан журналистлар бірлігінің әлмет бүлікшесі ағзаларым. Оларға барып, шәхсен рәхмет сөзләрі жеткерді, бүләкләр тапшырды. Журналистлар бірлігі ветеранларға хар уақыт иқтибарлы. Бұйылы соғыс шыры балаларын барлап, оларға озық түлік жиылмалары үләштілер. Анатолий Чернышов 40 йыл ғұмырын журналистикаға бағышлайм. Хызмет йылларының шоқты үліші Знамя Турда газетсы білен бейлім. Матбуғат ветераны Антонина Тютюгинадан құтлаулар қабыл еттім. Оның үшін бүкін жырда жырланғанша көз яшьләрі білен суғарылған бейрәм. Соғышта ол әтесін жоғалтқан, әнесі дәм соғыш озған. Журналистлар Лидия Старшинының да хәлін білді. Ол ғұмырының көп йылларын мәдениетке бағышлайм. Жерлі һәм түбек басмаларына язып тұрам. Лидия Рахимовна бүгінгі матбуғатта іштеуші журналистларға рәхмет білдірдім. Шәхәр һәм район вақиғаларын объектив йоқтырталар, паникаға йол қоймайлар, дұрыс мәғлұмат тараталар деп белгіледі ол. Журналистлар 12 ветеранны құтлады. Озық-түлік жиылмаларын жерлі масса көлем мәғлұмат шаралары уәкілдері таратты. Уәзгіет шартларында өлімсіз болық бұйыл интернет шелтерлерінде ұздым. Үйден шықмыша ғана әлметлер акцияда актив қатнаштым. Шылайық жеңу тәрезелері флешмобында да соғыш ветеранларын іске алдылар. Ватан үшін өздерін оямай күрешкен батырларыны бұйыл онлайн режимда іске алдық. Әлметлер бабаларының тарихын видеоларға яздырып, интернетқа орнаштырды. Пошел на фронт с первых дней войны. Был связистом при штабе в северной части Новгорода. Вернулся домой в 1946 году. В 1942 году, 18 июля, он героически погибает, защищая город Ленинград. Я горжусь своим двоюродным прадедом. Жиму терезелері акциясыдан ветеранларны иске алуға юнелдірілдім. Әлметлер йорт, фатир терезелерін бейремше бізедім. 21-ші мектеп оқушыларыдан флешмобта актив қатнаштым. 3-ші музыка мектебі оқытушыларыдан акцияға қошылдым. Китапханашыларда шитта қалмадым, әмі оларда өзгерлік бар. Харби теманы йоқтыртқан китаплар шулай ок бізелішіні толландырды. Бейрәм оңайынан Әлмет районы бойынша ЮХИДИ идарәсі хезмәткәрләрем шәһәрдә Георги тасмасы акциясы уздырдым. Ул Бөйөк Ватан соғышында жеңүнең мөһимлеген искә төшерү максатыннан оештырылды.
акция кысаларында инспекторлар машина йөртүчүлөрүн һәм жеүлүлөрүн бүйүк жиңүү күнү белән кутлады һәм бәйрәм символы Георгий тасмаларын тематик бизәлишләр үләшті. Моннан тыш ЮХИДИ хезмәткәрләрем һәр кемне юл хәрәкәте кагыйдаларын үтәргә һәм саклык чараларын күрергә чакырды. Оттан дауамында шахар урамларында совет шүрі харби техникасы харакат еттім. Бұйыл әлігі машиналарына ойруша мүхим мақсатта қолландылар. Фронт бригадылары нәк оларда ветераннар яшаған юртларға барып, құтлаулар жеткерді, концерт қойды. Луаз 967 машиналарын соғыштан соңғы йылларда шығаралар. Олар яралыларны эвакуациялау, соғыш керек яраклары харби техника мелкен ерту үшін хауа десант ғаскерлері заказы білен болдырлам. Хазираны бошқа мақсатта қолланалар. Ғадәти күннерді ол экспонат, жиңу күні яқынлашқанда оның білен ветераннан ветеранға фронт бригадылары харакет етем. Шуңада ол әлемнер білен безелген машинаға орнаштырылған жиһазлардан соғыш шыры жырлары яңғырай. Әлмәт урамнары бойынша еруші әлігі машина бұл күннерден иқтибар үзәгінде болды. Эта машина проехала сейчас с песнями, прямо слезы на глазах. В связи с сложившейся обстановкой нашей стране, с этой коронавирусом. Келіп туған өзгіет білен бейлен ветеранларыны парадқа шоқыра олмадық. Шуңада әлігі машина білен үйден үйге еріп құтлаулар жеткерілді. И поздравляет ветерана, становится во дворе с музыкальным сопровождением. Міне мұнысы тоғын бір экспонат. Днепр мотоциклым жиңу парадларында оның қотнышқаны йоқ, әмі тарихи реконструкцияларда болғаны бар. Патриотик тәрбие беру үзәгінде соғыс шырынан қолған құралылар да соқланам. Наган револьвері, шпаген пистолет пулеметі, ДП-27 пулеметі. Қойбір экспонатлар қозу үшләрі баршында тоап алынған. Мисал үшін Мосин винтовкасы. Эта винтовку можно считать. Әлгі винтовканы үшін раритет деп атарға болам. Окопта тобып алынған соғысшы қолында бола ол. Нашли, подняли в окопе. Башқа харби техниканың бір үліші ремонтта, оларыны келесі елға парад барышындағына көрген мүмкін болашақ. Біз қаршақ үлімтеден өзіңіздің бұршыған сұрауларыны, проблемаларыңызны экранларда көрген номер бойынша WhatsApp-та үлі оласыз. Шылайық социал шілтерлерді дәм қабірлер қабыл етілем. Барлық топшырулар, қызықлы мәғлуматлар, жәхәт қабірлер білен Әлмәт ТВ-ның рәсми сайтында тоншырға болам. Шылайық қабірлер шығарылышым, социал шілтерлерден туры эфирда көрсетілем. Бүгінгі мінашылар, әмін сіздің білен сау болашам. Өзіңіздің сақлағыз, есен сау болағыз.